Салента Стар, продолжаются мои реакции. Заказали мне видео топ-10 с Пеном и с Дианой. И девушка, которая играет Зарину в Бертаксан. Я видела отрезки, видела какие-то, как сказать, в предложке видосы. Но я не смотрела, потому что там они все на казахском говорили. И мне, в общем... Мне, хотя сказать, мне перевели. Нет, мне не перевели. Мне очень много заявок поступило по поводу того, что чтобы я отсняла реакцию на их взаимодействие, что я типа буду ревновать, все дела. Нет, я не буду ревновать, это же Пен. Это же Пен, как странное объяснение. Мой пиас в группе DNA это Рэй. Но его бы я тоже не стала ревновать. И вообще, зачем мне ревновать этих мальчиков? Они мне не принадлежат и не являются мне никем, чтобы мне их ревновать. Ну, не в плане, что совсем никем, а в плане того, что у нас нет с ними никаких отношений. Зачем мне их ревновать? Раз, два, три. Что-то я вообще не то напорола. Сабы появились, просто я об этом. Примерно бір сағат түсіреміз ғой, соң 15 минутын қиып. Ойбай! Так, милый. Жақында. Сейчас и будет шиперить однозначно. Сәлем, дейді. Денің сияқты істейік та. Қалай істейсіңдер сендер? Сәлем! Сіздермен бірге. Топ-10 бағдарламасында. Мен Алмагүл және менің бүгінгі қонағым. Пен. Неге Пен? Өйткені сүрет салам. Керемет, күшті бір. Какой-то глубокий смс. Күшті ғой. Алмагүл неге десе? Мен Алмагүл. Неге Алмагүл? Да, туылғам, сол үшін Алмагүл деп қойған. Астанада да туылсын, астана гүл боласын. Сен құлады екенсің ғой, адысы рахмет. Маған жазады осы комментарийлар бір рахат топтан жүргізген. Қасына звезда келетті рахат, әңгімейді отырады деп. Какие милые. Жылдыздар ағып барады, бірақ құламайды. О, айтып берші, давай. Найнтиуанның концертіне билет алу керек. Сол кезде мүмкін бұл біз... Да, надо купить. Но я пока не могу купить. А билет қанша? Тиімді бағамен десе. 2000 плюс 2000. 4000 ба не? Қойш. Ей, нормально ба? А, по идее, нормально. Өнер үшін жалпы емес. Біз тамаққа тұрамыз ба? Бір күндік па? 4 бала, мұмын деген. 4 партия подышты. Дэнэй, оказывается, күніне мың... Күніне, я? Эй, жоқ, обед, Киша, молодец. Мне тоже смешно, на самом деле, просто я стесняюсь. У меня костюм не позволяет. Сейчас. Раздевайся. Да. Скрытая реклама на канале. Я даже не знаю, стоит ли ее вставлять или вырезать. Конечно, разбросанин тадыш. Ладно, он черный, да, будьте Ирина Каратна, Минхир, Арива. Халай. Моя Арива, смотри. Сен, сырға, мындай ма не? Жаңа шашын былай тұртмай, просто мындай шыға десем. Тіріндер, күшті ғой. Индастриал. Неге? Мына жерде бұқтырала жүрсің ғой. Оныншы орында бізде Ирина Қайратовна, Хиро Арива. Арива деген тұр деген сөз. Тұр. Типа вставай деп. Самой моя Арава, мы орём Арива, у каждого есть справа, нализависимый. Біз 9-шы орынға. Мен жүремін, здесь песни перечисляют. Я думала, о чем эта передача. Зинекен. Кстати, я образын өзгертіпті, кей-поп әнші болғысы келіп жүр екенде. Жоқ, кей-поп әнші ғой енді. Поп-музыка. Жалпы сендерде мындай нәрсе бар ма? Кей-попқа кіру үшін образ өзгертіп шаш бояу керек деген. Ондай ешқандай шектеулік жоқ қой бізде. Сен шашың қара ғой, а негізі. Иә. Бояуым жатыр. Қандайға? Білмеймін, қандай посоветуешь? Оранжевый. Маған айтқан бір ретте аңғыла бояса деп. Бояп көр. Хорошо. Сен үшін. Енді түсініп отырмын, мен бақытты жандардың бірі екен. Сен үші бақыттысың ба? Бақыттымын, әрине.
Нишин бақытысы. Бүгін йогаға жазылдым. Қош! Йога записал. Кстати, йога қандай түріне жазылды? Кундалини деген. Иә. Одан кейін хатха бір-бірі. Хатха. Хатха. Жоқ, сендер балдар болып бәрің жазылдыңдар ма? Жоқ, мен группадағы. Біздің балдар бокс. Бокс. Мен жоқ, сондай бар жүр. Менде барам. Е, йогадан көрейін дедім. Йога. Бірінші йога, одан кейін бокс десе. Примерно екалеммен қайтып кеп кеттің, мен бағдарлама айтасын ощущениеңді. Бірге істейміз поза болып десе. Иә. Поза. Асылым, қайда келдім саған асылым. Асылым, асылым. Бізде 8-ші орында мәдениет, бейне. Тыңдаған болады. Не знаю этой песни. Дожила. Эй, он умеет. Менде бәрі жақсы деген мен. А может, я знаю эту песню? Что-то звучало очень знакомо. Жақындай бердің ғой. Айда-айда. Сен просто флиртовать істей береді екенсің бәрімен. Сен просто себе флиртуешь. Мен флиртовать істеймін. Мен көрдім, таныс болды мәдениетпен. Жақсы жігіт екен. Қарапайым сонсынат. Өнерге енді келіп тұр ғой ол музыка жасауға. Всегда говорит, со всеми флиртуешь. Атамдара, сонсу өте күшті. Кстати, да, мәдениетпен недавно танысқанда инстаграмда сөйлескенбіз. Оказывается, мен фанатым екен. Ай, сендер, фанаттарыңды неде айтатын едіңдер? Чейнс. Чейнс. Мынандай тамақ алып бізде. Кім ойлап тапты мынаны? Нейтрон. Қалай отырдыңдар ма? Так, біздің қалай істесек болады? Былай, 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 примерно құрастырып, былай істейміз, былай істейміз деп. Қолдарын алып та. Солға жағы бетісе отырмын. Универсалдың таңба ба? Сәлесі ба? Сені қолдың күшті, әлем күшті көрінеді екен. Мені бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай, ел жүрдейді сол бейне. Сәлбек, как сам, по-моему, болады? Бізде жетінші орында Си-Си Тай. Си-Си Тай, молодец, негіз. Қош? Я көп түрлік сит, ана жұмыс жақсы көреді қыз. Жалпы кей-поптың королевасы кім деп есептейсің сен? Альба болсын. Е, негізі бәрі ғой, өйтіп бірге алмаймын. Жоқ, мысалы бәрі Зируза деп айтады, онымен келіспейсің. Келісемін. Кей-поптың королевалары дейік. Жарайды. Сен сонымен Бекзатпен жүресің ба? Сен Бекзат қайдан танисың? Сендер туралы фильм түсірмей ма, кстати? Найнтион сияқты? Білмеймін. Так выясняет, у нее с кем она встречается. Айт парасалш мен оларды күтем. Сендер бірге тұрасыңдар ма? Найтионмен ба? Жоқ. Бөлек. Алтыншы орын. Тұрар. Махаббат ертегі емес. Махаббат ертегі ма, ертегі емес па? Ертегі емес. Шын махаббатқа сенем. Мен андай жүре бара, келе бара пайда болатын махаббатқа сенбеймін. Да? Неге? Негізі ондай ең дұрыс махаббат. А я вообще в любовь не верю. Самый прочный, типа? Не существует ее. Дос болып, одан кейін дос болмай десе. Сен өміріңде қазір махаббат бар ма? Махаббат жоқ. Бесінші орында. Бесінші орында Садрадин Алия деген әнімен. Кстати, часто в предложке вылезает Садрадин, но я ни разу не слышала его песни. Алия жүрватыр ма? Қандай Алия? Тағы бір 90-да. Садрадиннің төрті осындай ма? Мен оны көрген инстаграмда. Даусы мықты екен, бірақ өте... Ерекше ма? Иә. Деші қорылдап отыр да. Маленький, голодный. Неге? Я тоже не завтракаю. Организм. Бен, братик. Тамақ жасаған Наташа. Он тоже не завтракает, как и я, так и мило. Тамақ жасаған это сейчас скоро. Сенч? Я тоже не могу есть. Да, нам не по пути здесь. Не по пути вышел такой. Да, по пути здесь. Только бия, я
banana, apple, apple. Pen, pineapple, apple, pen. You keep it quiet. I have a pen. I have an apple. Apple. Дурки такие. Могу пен здесь. С ними не скучно, это точно. Здесь тут еще орн, да, мэдмен. Хикая. Хикая. Кайф. А мен тогда бірақ стоп. Жігіттері өте күшті. Арласамыз кейгізде. Өлендері де күшті. Маған алма деген өлендер. Мен только лапочка. Алма деген өлендер бар ма не? Очень милый. Кезінде өтірініктарға не болып кенетінсің? Кемді болған жүйті? Гарри Поттер болам мен үшінде кезінде. Сосын? Сосын Буратино болам. Еші мама бәрін өз істеп беретін костюмның бәрін. И Буратино болатын кезде мұрын болу керек еді. Кардонды кесіп, бұрап, мұрын істеп қойды да, мен демаламай. Үшінші орында сендер. Маған Найт қатты өлең сол. Я мен көрдім выпуск сендердің Зерузаны. Зерзаға да қатты ұнайды. Мне кажется, это нравится. Біз, кстати, 90-далардың бәріне сол өлеңді қатты. Как раз жазда шықты ғой, біз Лавантерой түсіріп жатқан кезде. Шығарсыңдаршы, там сияқты сендермен. Познакомились. Смело, всегда тыңдайтынбыз. Площадкада, там, развозкамен қайтып келе жатқан кезде, машина, аға, мына өлең қояйықшы деп сендердің өлеңдеріңді қойып қойып тыңдап. Жаз сол сендердің сол әндерімен. Прям чуть не прослезился. Аж. Я, прикинь. Екінші орында сендердің ағаларым. Осы старшы братья. Сеньорита, сеньор дедта. 91. Біз прям ағалар сияқты сөйлесеміз олармен. Сен ағамен сөйлесесің ғой. Тура сол сияқты. Бізге магазинде жұмыс айтасын. Сұлатыс магазин. Бұрын кезінде баланы жұмыс айтын еді, қазір сендер жұмыс айтын. Бала қуанып жүрген шығарды. Балаға жұмыс айтын дейді. Балаға. Опять эти кадры. Қазір біз біздің отандық әншілердің музыкалық чарттарда қалай орналасқанын көріп шығайық. Я даже не знаю, что это за песня. 91. Екінші орында әлі бірге шыға алмай жатыр, потому что бізде бірінші орында. Димаш Құдайберген. Димаш Құдайберген. Хайран елім. Сен ұқсайсың Димашқа. Иә? Рахмет. Қарап отырып айтып отқан ба? Ол да Қытайда болған ғой, мен де Қытайда болғанмын. Қытайға барып келгендер ұқсап кете ме екен? Біз қатты энергия қатты беріп тастадық, иә, басында. Сосын өшіп қалдық. Димаш Құдайберген өте жақсы кісі. Маған ұнайды, түрі де әдемі. Умиротворенные стали сразу. Өте күшті емес, патриотизм оянып жүреді. Мен инстаграм страничкасына көрсем Қазақстан деп кетемін. Шығып кетемісің, ол жақсы кетемін. Қазақстан жасасын. Аман бол елім, ғасырлардай мәңгі соқсын сенің жүрегің. Рахмет келгеніңе, біздің бағдарламаға сөйлесіп қалды. Спасибо, что пришел. Уақыттың қалай өткенін білмеймін. Жарайды, давай, пока мен өзім күшті салып кете бер. Сау болыңдар! Қалапычки! После, в какой-то момент после того, как мне сказали, что я буду ревновать, я реально думала, что же там такое будет, что, возможно, я действительно приревную парня, да? Нет. Не приревновала. Возможно, потому что у меня нет к нему такой какой-то симпатии, как к мужчине. Скорее, все-таки он ребеночек для меня, очень красивый ребеночек, да. Поэтому я бы тоже его потискала. И Алмагуль тоже бы потискала, она тоже милашка. В общем, милые ребятки, спасибо огромное за заявку и за просмотр вместе со мной. Всем пока!